Алматы облысының тұрғындарына тарту жасалды. Талғар ауданында 1000 адамға арналған жаңа стадион бой көтерді. Озық технологиялармен жабдықталған спорт кешенінде футбол және жеңіл атлетика алаңы бар. Нысанның құрылысына жергілікті бюджеттен 165 миллион теңге бөлінген. Талғар ауданында 30-дан аса ұлт өкілдері тұрады. Ділі бөлек болғанымен отаны бір, заңы ортақ, туы жалғыз сол қауым осындай мереке мейрамдарда тонның ішкі бауындай ынтымақ танытады әрдайым. Бүгінде сол үрдіс сақталды. Бүгін өте ұлы күн, атаулы күн, яғни конституция күні. Ал жастар айтады ғой, дені сау ұрпақ ұлт болашағы дейді. Жастарға арналып осындай стадионның ашылуы, ол жастардың бос уақытын тиімді пайдалануға, салауатты өмір салтын ұстануға, жаман әдеттен безінуге шақырады.